Қойнауы толған тарих, топырағы тұнған жәдігер сыр елінде және бір жаңалық жарқ ете қалды. Төрт өркениеттің ордасы болған біздің өңірден баба домбыра табылды. Бұл сүйінші жаңалықты бүгін сыр өңірінің түркі халықтарының тарихы мен мәдениетіндегі алар орны атты халықаралық ғылыми теориялық конференцияда белгілі ғалым Әзілхан Тәжікеев жеткізді. Түркі дүниесі десе, сол оғыздардың асанасы болған Жанкентті сөз етеміз. Және әлбетте, күллі түркінің бабасы, Қорқыт феномені, тақырып төресі болатыны тағы анық. Бүгінгі ғалымдардың бас қосуында да осы екі тақырыптың шоқтығы биік болды. Биік мінбеден беделді ғалымдар рухы өр түркі халықтарының тарихына қатысты құнды деректерді ғылыми тұрғыдан дәлелденген дәйектерді қозғады. Бір сыр елінің өзі том-том тарих жазуға болатын ескерткішпен жәдігерге толы. Оның ішіне сол түркілердің ордасы болған Жанкент туралы да таңды таңға ұрып айтар аңыз бен ақиқат астасқан әфсаналар жетіп артылады. Енді бұл қала өзі тарихи тұрғыдан қараған кезде де мәдени тұрғыдан қараған кезде орны айрықша. Жанкент қаласына қатысты аңыз бар. Бұл қаланы жылан сорған қала деп айтады. Оған қатысты аңыздардың көптеген нұсқалары бар. Олар бірін-бірі толықтырады. 19-шы ғасырдағы осында келген орыстың географтары, саяхатшылары, әскери адамдары, тағысын тағы өз қызыққан кісілер солардың біразын хатқа түсірген. Ішінде ең танымалы 1898 жылы Александр Нестеров деген кісі. Сол Қазалы уезінің Мақпал болысының 6-шы ауылының тұрғыны Тәңірберген жайлау болыптан 78 жастағы ақсақал осының бір аңызының кеңейтілген нұсқасын жазып алған. Записки Восточного отделения Русского археологического общества деген жинақ бар, соның 12-ші томында жариялаған. Ал енді оның бер жағында ол айтса баяндасақ өзі өте қызықты аңыз. Оның бер жағында біз өзіміз сол өңірде туып өскеннен кейін бала күнімізден қызығып құлағымызға қанық болды сол аңыздар. Сон 90-шы жылдары сол жердегі мына Қырымның 40 батырын жатқа білетін Алдаш Алтынсарыл деген ақсақал болды. Содан жазылған нұсқамыз бар. Сонымен қарасақ, жаңа Нестеров нұсқасымен салыстырсақ, ондағы бар нәрселердің үстіне қосымша жаңаша мәліметтер оқсын тарапынан өз нұсқалар қосылған. Амантай Жарылқасынұлы бір кездері Шуандар ордасы атанған Жанкент жайлы қызықты деректер бірнеше нұсқасын айтып берді. Олар туралы толығырақ ертең үштаған топтамасында жария ететін боламыз. Ал енді бүгінгі күннің басты жаңалығы эксклюзив дүниеге назар аударсақ, сыр топырағынан біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырдағы домбыра табылды. Мынау кескіні. Евразия аймағындағы ең көне жаңағы домбыраның ең көне бір үлгісі деп айтуға болады. Енді қысқаша тоқталатын болсам, барлығыңызға белгілі Хорезм экспедициясы сыр бойында 50 жылға жуық зерттеу жұмыстарын жүргізді. 1973 жылы Жетіасарда Бидай ғасыр деген қалашықтың 9-шы мәдени қабатынан бірнеше ағаш заттардың сынығы шығады. Бұл бүгінде архивте сақталған жалпы Жетіасарда 700-ге жуық ағаш бұйымдардың қалдықтары табылған деген. Соның ішінде біз осы Мәскеудегі Шығыс мұражайы қорында жұмыс істеген кезде жаңағы сол ағаштан жасалған бұйымдарды біз құрастыра бастадық. Құрастыра келгенде қазір оның домбыраның шанағы екен, оның мойнының бар екен, оның құлағының және ең бұның музыкалық аспап екеніне тағы да дәлелдейтін бұның түймесі, яғни шегінің тартатын түймесі де сақталыпты. Енді тағы бір ерекшелігі бұның шанақтың арты тегіс боп келеді және сонда ақ бөкеннің, қарақұйрықтың, тазының сызылып салынған петроглиф түрінде салынған суреттері бар. Енді бұл музыкалық аспапты біз қазір шертермен домбыраның біріккен нұсқасы, яғни қос сазды болмаса қос мойынды деп келеді. Осы қос сазды болмаса қос мойынды келген күрделі музыкалық аспап болып табылып тұр. Қазір ол Ресейдің мұражайында тұр.
домбыраның бабасы қос саз атадын, саз аспабын алдағы уақытта жан жақты зерттеу көзделіп отыр. Бұл жаңалықтың шын мәнінде көп қыры бар. Ал ең бастысы, Қазақтың мемлекеті болмаған тарихы толымды емес деген сынды кәкір шүкір теріс әңгіме айтатындарға таптырмас әрі бұлтартпас айғақ болып тұр. Ұлы даланың біз білмейтін қыры мен сыры әлі де көп. Оған бүгінгі баба домбыраның табылуы және бір дәлел. Айнұр Тоңшпаева, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.